Шымкент қаласындағы саябақтар мен демалыс орындары тағы бір гүлзармен толықты. Демеушілер қаржысына шаһар орталығынан аналар аллеясы ашылды. Кезінде автотұрақ болған бұлмаң басаяғы екі шайдың ішінде жасыл желегі жайқалған саялы мекенге айналды. 300 шаршы метрдей болатын аумаққа жайлы орындықтар қойылып, ымырт түсі жарық шамдармен бедерленіп көрінетін түрлі сәулеттік бейнелер орнатылды. Гүлзар ортасында сәбиін бауырына басқан ана сұлбасы бейнеленген. Біз осы жақын жерде тұрамыз, осы жерге демалуға келдік. Жақсы демалыс орны екен, керемет. Бұрын бұнда жоқ еді, жақында салынған. Салқын, таза ауада демалып отырмыз енді. Шаһарды абаттандыруға байланысты қазір мұнан басқа тағы бірнеше ірі жоба жүзеге асуда. Оның бірі кезінде қала мақтанышына айналған балалар темір жолының бойын демалыс аймағы етіп қайта жасақтау. Нысан балалар күні мерекесінде пайдаға берілмек. Сонымен қатар Қырғыбазар маңындағы жасанды көлді қалпына келтіру және Ордабасы алаңындағы су бұрқақтарды жаңарту ісі жүруде. Ал осыған дейін қоқыс полигоны болған орын ну ағашты жасыл баққа айналмақ. Қазір рекультивация жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Көп тал егіп кәдімгі орман, сонда орман сияқты болайын деп тұр ғой. Бұл уақытта жаңағы ирригацияны, системаны бәрі бітеліп, жабылып қалған, соны қолға алып жатырмыз қазір. Сол су ағызып қоямыз ба деп бұрынғыдай сондай ниетіміз бар, сәл микроклимат береді салқындатып. Бүгінгі таңда Шымкентте 10 саябақ пен 44 гүлзар бар. Кезінде иесіз, қараусыз қалып кеткен 10 демалыс орны демеушілер қаржысына былтырдан бері қайта қалпына келтірілуде. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.